Елорда төрінде мәскеулік қуршақ театр өнер көрсетпек. Круг друзей деп аталатын театр жымы бұл күні «Белка и стрелка» Азарная семейка атты балаларға арналған музыкалық спектакль сахналай. Ресейлік әртістердің өнеріне өз жерімізде куә болып, шеберліктерін байқағыңыз келсе, 22 желтоқсан күні Астанадағы «Редисон Блю» ғимаратына қонақ болыңыздар. Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театры кішкентай көрермендеріне керемет сый ұсынбақ. Өте қызықты да танымдық ертегілердің бірі «Бразилия байлығын» 22 желтоқсан күні театрдан көре аласыздар. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті музейінде «Тарихи таңдау» «Жасампаздық» атты тақырыптық қор көрмесі өтуде. Көрменің басты мақсаты тәуелсіз Қазақстан Республикасының мемлекеттілігінің негізін қалаған алғашқы реформаларды біртіндеп кең ауқымда көрсету. Экспозицияға Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті ұлт көшбасшысының тәуелсіз демократиялық мемлекет құрудағы, ядролық қарудан бас тартудағы, мемлекеттік нышандарды еленудегі, ұлттық валютаға ауысудағы, еуразиялық одақ идеясының туындауындағы және тағы басқа да маңызды шешімдерді қабылдаудағы тарихи рөлін айқындайтын бірегей мұрағат құжаттар қойылды. Қазақстан Республикасының ұлттық мұражайында қазақ мәдениетіндегі ұлттық әшекей бұйымдар атты қазақстандық шеберлердің бірегей зергерлік көрмесі өтіп жатыр. Көрме қазақтың дәстүрлі зергерлік өнерінің дамуы туралы едәуір толық ақпарат алуға зор мүмкіндіктер береді. Кеш қонақтары 19-шы, 20-шы ғасырлардағы дәстүрлі шашқа тағатын әшекейлер Шолпы, Шашпау, Шаштенге, сондай-ақ Сержан Баширов, Мұрат Дүйсенов, Бақтияр Артықбай сынды қазіргі заманғы зергер шеберлерімен орындалған заманауи үлгідегі бұйымдармен танысалады. Қазақстан Республикасы ұлттық музейінде қазіргі заманның ең әйгілі мүсіншілерінің бірі Садық бен Давидтің «Түн ортасының арғы беті» атты жеке көрмесі өтуде. Бұл Орталық Азия аумағында тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған көрме. Экспозиция үш инсталляциядан және мүсіннен тұрады. Әрбір инсталляция суретшінің ақиқатқа айналған ойы мен қиялының көк жегін көрсетіп, өнер сүйер қауымды бірегейлігімен таңғалдырады. Садық бен Давид дүние жүзінде кең танылған және көпшілік мойындаған өзіндік көркем стилін қалыптастырған. Оны мүсіндер жаратушы деп атайды. Олай болса көрермен, көрмені тамашалауға асығыңыздар. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде халық таңдаған елбасы атты көрме өтіп жатыр. Көрменің мақсаты тәуелсіз Қазақстанның дамуы мен қалыптасу кезеңіндегі тұңғыш президенттің рөлін ашып көрсету. Көрмеге Қазақстан Республикасы МОМ қорынан ұлт көшбасшысының тарихымен тығыз байланысты материалдар қойылып отыр. Әр елдің терең тарихы болады. Сиректе болса кездесетін жайттардың бірі белгілі бір мемлекеттің дамуы мен гүлденуін жеке адамның атымен тығыз байланыстыратын кездерде болады. Осындай жаңа тұлғалардың бірі деп Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты айтуға болады. Қазақстан Республикасының дамуында, өркендеп өсуінде, гүлденуінде өзіндік орны бар. Елбасы, ұлт көшбасшысы дейміз, міне осы кісі туралы біз орталық музейде көрме өткізіп жатырмыз. Көрме халық таңдаған елбасы деп аталады. Көрмеге негізінен музейдің қорындағы материалдар пайдаланылды. Ол кісінің балалық шағы, өскен ортасы, студенттік жылдары, одан кейін жаңағы саяси аренаға шыққан кездегі саяси қызметімен байланысты материалдар, содан кейін елбасының шетелдерге түрлі жаңағы ресми сапарларға шыққан кезде ол кісіге сыйға тартылған кәдесыйлар, жаңа сыйлықтар да осы көрмеден өзінің орнын алып жатыр. Енді көрмені жаңағы ұйымдастыруда белгілі бір мақсат болады. Біздің мақсатымыз осы қысқа да уақыттың ішіндегі елбасының біздің еліміз үшін, тәуелсіз Қазақстан үшін атқарған қызметін көрсету, болашақ ұрпаққа ол кісінің жаңағы жасаған істерінің ауқымдылығын, маңыздылығын ел үшін жаңағы жан аямай жаңағы өзінің жасаған еңбектерін көрсету болып табылады.